сабағымыздың тақырыбы биогеоценоздардың ауысуы, биогеоценоздардың ауысу себептері, жаңа бірлестіктердің сабағымыздың мақсаты биогеоценоздардың ауысу себептерімен таныстыру, биогеоценоздардың қалпына келтіру жолдарын қарастыру. Ең алдымен сабағымыздың мақсатына жету үшін биогеоценоз деген сөзінің анықтамасын тағы да ашып көрейік. Биогеоценоз тіршілік ету жағдайлары ұқсас, белгілі бір аумақта өсетін өзара байланысты түрлердің тыныс тіршілік ортасы. Биогеоценоз терминін ең алғаш рет Сукачев ғалымы енгізді. Ғылыми әдебиеттерде биогеоценозды экологиялық жүйе деп те атайды. Биогеоценоз неден тұрады? Биогеоценоз ең біріншіден бұл биосфера. Биосфераның құрамдас бөлігі болып есептеледі. Биогеоценоз биотоп және биоценоздан тұрады. Не себепті биогеоценоздар бірін бірі алмастырады? Себебі биологияда жаңа аталған биологияда жаңа бір механизм бар. Бұл механизмді біз сіздермен сукцессия механизмі деп атаймыз. Сонда сукцессия деген сөзге анықтама берген кезде ол биогеоценоздардың ауысу механизмі болып есептеледі. Оны біз сіздермен бірінші реттік сукцессия және екінші реттік сукцессиялар деп бөле аламыз. Бірінші реттік және екінші реттік сукцессиялардың арасындағы айырмашылық қандай? Бірінші реттік сукцессиялар бұл мүлдем жаңа ортада, тіршілігі жоқ ортада тірі ағзалардың немесе өсімдіктердің қарқынды даму үдерісі. Екінші реттік сукцессия дегеніміз бұл өсімдіктердің тіршілік формалары бар, бірақ уақыт өте келе ол формалардың бірте-бірте жоғары деңгейге ауысу деңгейі болып есептеледі. Сонда бірінші және екінші реттік сукцессиялар бірінші реттік таза топырақта пайда болуымен сипатталса, таза топырақтың орманды жерге ауысуы, екінші реттік сукцессия таза емес, яғни қандай да бір формалы шөптес өсімдіктер бар дейік, ол шөптес өсімдіктердің бірте-бірте орманға айналу механизмі болып есептеледі. Биогеоценоздар не себепті ауысады деген сұраққа жауап беру үшін біз сіздермен бұлай деп талдап көрейік. Биогеоценоздар тұрақты, өзін-өзі реттеуші жүйе болғанымен, ондағы жеке түрлер мен популяциялар саны үнемі өзгеріп отырады. Экологиялық факторлардың және организмдердің тіршілік әрекеті нәтижесінде биогеоценоздардың өзі өзгереді. Ерте ме, кеш пе, бір биогеоценоздың басқасы алмастырады. Экожүйелер өте тез алмасуы мүмкін. Өрттен кейін орманның қайтадан қалпына келуі, орман экожүйелерінің жерді жыртқаннан соң қайтадан қалпына келуі, ұсақ су қоймаларды шөп басып кетуі және тағысын тағы. Көп жағдайда тірі организмдердің әсерінен биогеоценоздардың өзгеруі мен дамуы мыңдаған жылдарға созылуы мүмкін. Мысалы, алдымен тақыр құм төбелерге астық тұқымдастар, тал шыбықтар өсіп, өрмекшілер, шегірткелер, жабайы аралар мекендейді. Қарағай, кейін жапырақты ағаштар тұқымдары өсіп, алуан түрлі жануарлар дүниесі пайда болады. Алғашқы қоныс тебушілерге құмырсқалар және қоңыздар қосылады. Сөйтіп-сөйтіп, тірі ағзалардың көп түрлігі пайда болып, биогеоценоздардың ауысуы жүзеге асады. Сонда қорыта келгенде, орман неге далаға, дала неге орманға, су қоймасы неге кішкентай су қоймасы неге өзенге, өзен неге құрғақшылық өңірге айнала алады?
себебі ең бастысы әрине экология әсер етеді. Антропогендік факторлар әсер етеді. Оның ішінде жерлерді құрғату, ормандарды кесу, жерлерді құнарландыру бұл әрине оң жағдай және адамның іс-әрекеті. Адам биогеоцинозлардың ауысуына не оң, не кері әсер етуі мүмкін. Әрине антропогендік факторлар қазіргі таңда көбінесе кері әсер етеді, себебі ормандар кесіледі, оның орнына ашық далалы жерлер пайда болуы мүмкін. Бұны біз сіздермен сукцессия механизмі деп сонда сукцессияға тағы да назар аудара отырып, бұл берілген схема бойынша нақты анықтама болуы мүмкін. Орманның далаға, даланың шөлге, шөлдің далаға және даланың орманға ауысу үдерісі болып есептеледі. Сонымен қорытындылай келе, біз сіздермен биогеоцинозлардың дамуында өсімдіктер басты рөл атқарады. Олар туғызатын топырақтағы өзгерістер экожүйелердің түрлі құрамын өзгерту үшін негіз болып табылады. Экожүйеге кіретін түрлі организмдер тұрақты түрлерінің саны бір тіндеп өседі. Биогеоцинозлар едәуір күрделі бола бастайды. Оның қоректік торы едәуір тармақталады. Бірлестік орта ресурстарын толығырақ пайдалана алады. Өзін өзі реттейтін және орта мен тепе теңдік жайында болатын биогеоцинозлар пайда болады. Биогеоцинозларды қалпына қалай келтіруге болады? Ең біріншіден әрине, тірі ағзалардың көп түрлілігін сақтау үшін біз арнайы қорықтар мен қорықшаларды ұйымдастыруымыз қажет. Сонымен қоса адамның іс-әрекеті оң әсер етуі қажет. Ормандарды кесу тек қана арнайы құжаттармен болуы қажет. Ормандардың кесілгендігі заңсыз кесілуіне тыйым салынуы қажет. Аталған тақырып төңірегінде сіздер 57-ші параграф бойынша жұмыс жасайсыздар. 57-ші параграфта биогеоцинозлардың ауысуын болдырмау жолдары атты эссе жазып келесіздер.